29 қазан күні Темір ауданы Кеңгияқ ауылындағы мұнай кен орнында құбыр жарылып, қалдық төгілген болатын. Аталған экологиялық жағдайға байланысты мұнай газ компаниясы тарапынан дер кезінде қажет шаралар қабылданды. Қазір қоршаған орта үшін ешқандай қауіп жоқ. 9 октября в 10 часу вечера. Кеңгияқтағы мұнай кен орнының нөмірі 797 ұңғымасында сұйықтықтың төгілуі анықталды. Оған себеп ұңғыманың жер үсті жабдықтарының дәнекерленген тұсы жарылып кеткен. Айналаның ластануына жол бермеу үшін жедел технологиялық жұмыс жүргізілді. Төгілген сұйықтықтың 98% судан тұрады. Түгел мамандандырылған техникамен жиналып, дайындық цехына шығарылды. Оқиға аймақтың қоршаған ортасына зиянын тигізбет. Жақын маңдағы ауылдық елді мекен тұрғындарына қазір ешқандай қауіп жоқ. Жидкость представляла собой